удостоверениемен ғана бере бересіздер ма кредит? Удостоверениемен ғана келсін. Аха. Және қай банктен сіздер арқылы алуға болады? Так, бізде Каспи бар и Альфа банк. 100%-на. Сіздерде косметиканың бағасы қаншадан басталады? Так, косметика бізде бетке набор бізде 297.500 теңге. Оған плюс аппарат Твинрей 37.500. И получается общая стоимость 30-35 тысяч. Қалтаңызда 335 мың теңге болмаса, онда несиеге косметика шабаданын сатып алыңыз. Қазіргі уақытта елімізде қарапайым халықты арбауына түсіретін осындай косметикалық дүкендер мен салондар қызмет жасайды. Мұнда келгендер қақпанға түскенін байқамай да қалады. Тауарын сату үшін қолыққа барған дүкен иелері жұмыскерлерді де алдап арбап шақырады екен. Толық база бар, төлқұжатын алып келетін болса, ол кісі оның процедура оның жарты бетіне жасалады, яғни сол жарты бетіне жасалғаннан кейін ары қарай ол кісі жарты бетімен енді үйіне қайтпайды ғой. Сол үшін ол толықтай содан нәтиже алу үшін ол толықтай жасату керек болады сол процедураны. Сол себептен оған ары қарай несиеге өзінің косметиканы несиеге оформлять етуге болады деп бізге түсіндірген еді. Заң бойынша несиеге алған затыңызды 3 күн ішінде қайтарып беруге құқылысыз. Алайда қайтарып берудің өзі біраз машақатқа салуы ықтимал. Ал экономистер мұндай дүкендерді банк өкілдері қолдауын тоқтатпайды деген пікірде. Это, конечно, выгодно банкам, они будут это продвигать. Бұл әрине банктер үшін тиімді, және олар оны арттыра түседі. Бірақ адам косметиканың қымбат екеніне қарамастан аламын деп тұрса, онда оған ешкім де қарсы шыға алмайды. Шындап келгенде әсемдік заттарын несиеге алу бұл халық жағдайының төмен екендігін көрсетеді. Заңдық тұрғыда да мұндай компанияларды жауапқа тартуға келмейді, өйткені онда адам ерікті түрде барады. Ал психологтар әбден адам алдап дағдыланып қалған дүкен иелері келушілерге қысым жасамайды. Олардың осал тұсын табу арқылы несие алуға көндіретінін айтады. Женщины хотят получать комплименты. Әйел заты өзім мақтағанды жақсы көреді. Сондықтан ондай компаниялар белгілі бір процедурадан кейін оны мақтай жөнеледі. Бір адамның айтқаны күмән келтіруі мүмкін, бірақ оны бірнеше адам айтса, адам өзін сұлу сезіне бастайды. Сонымен қатар бізде қалыптасып қалған дағды бар, ол несие алу. Біздің ойымызша тауар ақысын бірден емес, бірнешеге бөліп төлеу тиімді сияқты болып көрінеді. Олар да дәл осы тұсты пайдаланады. Психологтардың пайымдауынша қыз келіншектерді қартайып бара жатсың деген сөзбен ақ несие алуға көндіруге болады екен. Сұлулық әрине керек, алайда оған несие алмай ақ үй жағдайында да бетіңізге күтім жасау арқылы қол жеткізе аласыз.